Юхтап жатқан жүректі ән оятар, үннің тәтті оралған мән оятар деп абай атамыз айтқан. Әу демейтін қазақ жоқ деп жатамыз. Алайда бүгінгі әуелеген әндердің хәлі, сипаты, сапасы қандай. Бүгін осы жайында әңгіме өрбімек, армысыз қымбатты көрермен Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Таңатар Алшабеков, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, композиторлер одағының мүшесі. Аға, қош келдіңіз студиямызға. Және де келесі қонағымыз Мағжан Қожагелдинов, студент, иә? Қош келдіңіздер студиямызға. Енді Таңатар ата, өзіңізден бастайын алғашқы сұрақты. Жалпы бүгінгі әндердің хәлі, сипаты, жаңағы сапасы қандай? Осыған көңіліңіз тола ма жалпы? Жалпы біздің халық әндеріміз, бұрынғыдан қалған, одан кейінгі композиторларымыздың әндері енді жоғарғы дәрежеде болған, бізге жеткен. Дұрыс айтасыз. Оны жоғарғы дәрежеде орындадық біздің ардагерлеріміз, әншілеріміз, бишілеріміз, күйшілеріміз барлығы. Ал енді соңғы кездердегі әншідегі әндерменен күйлердің, жаңағы билердің де сапасы барған сайын кетіп бара жатыр. Оның ішінде енді атап айтқан кезде әннің өлі өзі екіден тұрады. Екі біздің біреуі өлең дейді, ол текст. Екінші әуен дейді. Әуенімен өлең екеуі бірігіп әнді құрайды. Ән қай уақытта сапалы болады. Ол жаңағы өлең сапалы өлең болса. Содан кейін одағы әуен жаңағы сапалы болатын болса, сонда жақсы әуі, жақсы әндер содан шығады. Ал енді қазір отырсақ, қарап отырсақ, әннің өлеңдері біргелкілік жоқ. Бірінші жолы 10 буын болса, екінші жолы 3 буын, төртінші жолы 2 буыннан. Сонда кете береді. Содан кейін бұлар әрбір енді төрт шумақтан тұрады ғой бір өлең. Өлеңнің сол шумақтарының оның өзінің ұйқастары бар. Иә, бұның ауыспалы ұйқас, шатыспалы ұйқас деп ұйқастардың өздерінің аты бар қазақ әдебиетінде. Ол оқытылған, әскерімізде оқығанбыз. Ал енді қазіргі сол ұйқас жоқ әндерде, өлеңдерінде. Абай атамыз айтады ғой, өлең сөздің патшасы. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, Мағжаннан сұрап көрейік, иә? Жалпы, сіз келісесіз бе Таңатар атаны? Жалпы ұйқас жоқ жаңағы? Бір жағынан келісуге болады. Егер үлкен кісілердің көз қарасымен қарасақ, сол жақтан қарасақ, шынымен де қазір неше түрлі адамдар да, әншілер, өнер иелері шығып кетті, көп кетті біздің сахнада. Бірақ меніңше бір жағынан ол да дұрыс деп ойлаймын. Себебі әншілер, жаңағы музыканттар, композиторлар, мәтін жазушылар көп болған сайын, сапаның да артуы да меніңше процент көп деген сияқты, пайызы көбірек болады. Өйткені ол сапалы шығаратындар бір бөлек, сапасы шығаратын жастар, олар өздері қалып қалады. Олар халық оны өзінсіз де жаңағы ешқандай сарапшы ортаға салу, ондайсыз ақ халық өзі ұнатпаса оны бүйтіп шегеріп түседі. Оның жаңағы мысалға социалды сеттер болады ғой, жаңағы приложение ютубта, оның просмотрлар аз болып қалады, көрмейді оны ешкім, жаңағы қаралымдар аз болады. Ішкімен намағандықтан онсыз да табысысыз болып қалады. Ал сапалы болса, жастарға ұнаса, ол бәрібір де сыртқа шығады. Сізге ұнай ма бүгінгі әндердің жалпы халі, барлығы емес, сапасы бар кейбірлерін. Басты сіздің көңіліңізден шығады? Көңілімнен шығады, иә. Бірақ барлығы емес, арасында бар. Тіртіп алатындары бар арасында. Енді жалпы Таңатар ата, жаңа өзіңізде айтып кеттіңіз, абай атамызда өлең сөздің патшасы деп айтып кеткен, иә? Жалпы әннің өзі де жаңағы сөзден құралады. Иә, өлең әнде сөздерден құралады өлеңі. Ал енді оны жазатын жаңағы ақын. Ал енді соның өзі жаңа айтып кеттім ғой, ұйқыс кейбіреу өлеңі келеді. Ол кәсіп қой ақындар емес, ал кесілген ақынсың, мен ақынмын деп өлең шығарған болады, оның ұйқасы іштен кесі келмеген өлеңдер, сөздер. Енді оның жаңағы сапасы,
ол ұйқасы келмей тұрған өлеңнен қандай, қаншада мықты композитор болсын, ол сапалы ән болмайды. Демек, ең бастысы сөзге мән берілу керек. Иә. Ән мененен жағы өлеңнің екеуі бір-бірімен қиылысып жатқан кезде, от сапалы ән сол уақытта шығады. Ата, енді сіз айтып отырғандай, қазіргі жаңағы... Қазір енді бізде бұрын мысалы, енді ақындар жазатын ән. Ал енді қазір екінің бірі ақын боп кетті. Ол ақындығы бар ма, жоқ па, оған қарап жатқан ешкім жоқ. Содан кейін екінші, әуенін жазған, енді ол кәсіби не болу керек. Маман болу керек. Ең кемі ол бір музыкадан жоғары сауатты адам болу керек. Ол өлең жазу үшін, ән жазу үшін. Ал енді оны ауылдағы жағы шала оқыған балаларда ән шығарып жазып жатыр. Одан қандай не болады, сапа болады да, ондай әндерден. Екінші, оқы-қоны біздің әншілеріміз, біз жаңа әнші айтамыз дейді, бірінен бір ұрлып айта береді, ол ішкім оны тыңдап жатқан жоқ, ішкім оны қарып жатқан жоқ, оны ған екен деп. Сондықтан ол жадай қаделерде, кәдімгі, бұрын олай болады қандық. Әрбір мекеменің жанында өзінің көркемдік кеңесі болатын. Демек, қазір көркемдік кеңес жоқ дегіңіз келеді ғой, е? Қазір онда жоқ қой. Мысалы, өзіріңізді де жоқ көркемдік кеңесі деген. Ол, мысалы, мен келем, мен әншімін, мен сізге ән айтқым келеді, сізге шыққым келеді деп сөйлейді, онда жарайды, шыға қой дейді қазір. Ал енді бұрын оған бару үшін, даже кәсіби нелер, композиторлар, ақындар жазып апарған өлеңді, оны художественный совет, көркемдік кеңес, ол қарамай, еш уақытта сахнаға шығармайды. Таңатар ата, енді сіз композиторсыз, сол кезде сіздер ән жазған кезде, сіздерді жаңа кім бақылайтын, кім қарайтын, кім жаңағы қайда барып көрсететін едіңіздер? Біз енді композиторлық одағына кірмей тұрған кезде, оны біз жаңа әніміз болса айтқызып, содан кейін оның несін ақыраны авторлар қоғамы деген болған. Сол қоғамына әні нотымызды жібереміз. Ол нотыны жаңа әнінің нотысын, өлеңін төсін. Өлеңін неге берет, ақындарға берет, өлеңі дұрыс па, ал несін әуінін композиторға берет. Мен мысалы, менің бір-екі үш әндерімі кезінде орындалған. Бірақ өзіме оншақ қатты ұнамайтын ол. Не себепті ұнамады? Білмеймін, бәнді өзім ұнатпадым. Содан кейін оны, Латиф Хамеди рецензия жазып берді. Ол ешқандай неге ретпеген, өзінің әнекенін подтверждай деп сөйтіп жазып берді. Сонымен бір қыздадым. Рұқсат деғой, иә, әнеге орындатуға рұқсатқа сондай берді. Ал енді, жаңаға оркестрмен, ансамбльге арнап, домбыраға арнап, күйлер, сондағы поэма, сондайлар жаздым, ал енді оны жаңағы мәдениеті оқысаң, оны тыңдайды жаңағы авторлық қоғамдар. Одан тыңдайды олар, мен қазір мәдениет жаңағы композиторлығының мүшесі болғандықтан, маған енді қазір ешкім не қоймайды. Өйткені, енді адамға қоймайды. Мен егер бір жердің бір өнесін дұрыс жазбай білетін болса, мен композиторлардан шығарып жіберуім мүмкін. Сондықтан әркім өз тырысады. Бұрында солай болған ән жаңағыдай. Ал қазір мен мысалы... Ата, енді қараңызшы, қазіргі мүмкін жаңағы жастар, иә? Осы сіз сияқты композиторларды мүмкін жаңағы... Иә, композиторлар одағына тарту керек шығар қайта, тексерістен жаңағы, иә, өткізу үшін әндерді. Көркемдік кеңесті қайта құру керек шығар, иә? Иә, ол бұлай жаңағыдай әнші келеді ғой. Мен осылай бір композитордың әніне алып келдім. Орындаған бөлеттесі, сіздер шығар бересіздер сақынаға. Ал оны алдыменен жаңағы кеңеске қарады көрек. Әрбір мекеменің мұны телевидение болсын, филармония болсын, жаңағы тіпті ауылдағы самодетсіз болатын болса да, сол дедің жанынан көркемдік
кеңес құрылу керек. Дұрыс түсіндік ата. Кеңес болмаса жақсы не болады? Аха, түсіндік. Енді қазір сөзімізге тұздық болар бейнесюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Иә? Экранға назар аударыңыздар. Хәкім Абайдың туғанда дүние есігін ашады өлең, өлеңмен жер қойнына кірер денең деген сөздері қазақ өмірінің бүкіл тыныс-тіршілігі өлеңмен өрнектелетінін айқын көрсетеді. Қазақтың қара домбырасынан төгілген күй, шәмшәндері мен бүгінгі заманауи әндер музыканың әркез дамығанының дәлелі. Бір бала, балапанқас секілді халық әндері сол кездегі қазақ болмысын сипаттаса, қазіргі әншілер заманына сай әнін әрлеп оған мағына береді. Қазір қоғамда болып жатқан мәселелерді көтеріп, өз аудиториясын тауып жүрген бағыты басқалардан бөлек әншілер мен топтар бар. Өз кезегінде олардың аға буын өкілдері тарапынан қатты сынға ұшырағаны белгілі. Дегенмен әр заманның өз әндері мен тыңдармандары бар емес пе? Аға буын мен жастардың талғамының сәйкес келмеуі де заңдылық. Бұл қоғамның бір орнында тұрмайтынын және ерекше сарынды талант иелері жаңашылдыққа ұмтылу керектігін дәлелдейтіндей. Ардақта ғайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сыралғы тікелей эфирде бүгінгі тақырып әннің де естісі бар, есері бар деп аталады. Егер айтарларыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82 екен, естеріңізге саламыз. Енді рас қой, әр заманның өз әндері мен өз тыңдармандары бар ғой ата. Енді мысалы, сіздердің жаңағы осы аға буын өкілдерінің жаңағы қазіргі жастар тыңдайтын әуендерге көңілі толмаса, бірақ бұл жастарға кәдімгідей жаңағыдай көңілінен шығатын ән, иә, кәдімгідей. Сіз айтыңызшы, сіз көбінесе жаңағы қандай әндерді тыңдайсыз? Мен негізі бір өзім меломанмын. Меломан деген ол кез келген өлеңді тыңдайды. Ол мен әншіні тыңдамаймын, мен өлеңді тыңдаймын. Мен қазіргі заманғы өлеңді тыңдаймын. Ән тыңдайсыз? Ән тыңдаймын. Немесе батыстың да әнін тыңдауым мүмкін. Немесе ескі демей қойық, өткен заманның әндерін де тыңдауым мүмкін. Жаңағы Ақба Антик, Шәмші Қалдаяқовтың да өлеңдері бар. Жаңағы Абай Құнанбаевтың Айтым Сәлем Қаламқас маған қатты ұнайды. Сол әртүрлі өлеңді тыңдай беремін. Ол адамның өзіне байланысты деп ойлаймын да. Ол адам жас па, үлкен ба, оған қарамайды. Тіпті үлкен кісілердің де өздері жас аудиторияға кіретіндері бар. Ал қазіргі жастар көбінесе жаңағы тыңдап жүрген рэп жаңағы. Соларды тыңдайсыз ба сіз? Иә, тыңдаймын. Арасында бар. Ұнайды ма сізге? Ұнайды, иә. Бізде де мысалы рэп, мен де өзім негізі мәтін жазатын қабілетім бар, кішкентай бала кезімнен жазамын. Бізде де мысалы былай рэп дейді ғой, жаңағы мәтін жазған кезде жаңағы арзан ұйқас дейді, дұрыс па? Арзан ұйқас деген ол бірдей бір бірінен бір сөздерді алып қоса береді. Болды, келді, жатты, тұрды деген өтірік сөздерді қоса береді. Ол арзан, ол да бізге ұнамайды, ол да бағаланады да біздің де арамызда. Сіз жаңағы әнді тыңдай отырып өзіңіз сөзіне мән беріп отырасыз ба? Мынау жаңағы сіз айтып отырғандай арзан деген сияқты. Мен де өйткені өзіме де ұнайды ғой, өзімде қызығамын, өзімде жазатын адаммын. Мен де бір жағынан сынаймын да, жаңағы тыңдап отырған кезде жаңа өлең шықса, соның мәтінін іздеймін, мен уже зерттей бастаймын да оны. Қазір интернетте бәрі бар, шығады, мәтін сразу шығады. Мәтін оқимын, мынау ұнамаса болды, мен сразу оны тыңдамағым келмейді. Ол әуені қандай жерден, композициясы қандай жерден жақсы болып тұрса да, сапалы болып тұрса да, құлаққа жағымды болса да, мен сөзін ал қазір жаңағы кюпоп бағытында әндер көп шығып жатыр. Сол әндерге көзқарасыңыз қалай? Кюпоп әндері қазір ең бірінші ол кімнен басталды? 91-нан басталды. 91 олар жарқ етіп шықты, жарып шықты. Сосын олардан бөлек оларға еліктей бастады. 91 өзінің өлеңін, өзінің орнын қойды, өздерінің сапаларын көрсетті, өздерінің еңбектерін көрсетті. Олардың еңбектері өздері шығарады олар. Мәтінді де, әуенін де өздері шығарады. Демек, сізге ұнайды? Ұнайды. Бірақ артынан уже еліктеп сақталып бара тұр ғой қазір негізі. Рахмет, Мағжан. Бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Тыңдап алсақ, саламатсыз ба? Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз. Бізге қаттырақ сөйлесеңіз, бізге естілмей жатыр даусыңыз. Дұрыс айтып отыр. Және де кім көрінген?
кім көрінде қазір қалай болса солай өлең айтады, қалай болса солай ән шырқайды. Өтірік әлсіз, не ұялсы жоқ, не байланысы жоқ. Еш шыққанда дән татыл қайтқа мұны, әртістердің шығарып жатқан әндерінің. Еш шыққанда жүрекке адамның ар жағындағы ниетіне салыс келмейді. Мұны кім көрінген өлең айтады, кім көрінген қай-қайда өлең айтады. Жүрегіңді, жүрегіңді тиетін өлеңді қазақша ешкім айтып жатқан жоқ қазір. Рахмет, қай жақтан хабарласып отырсыз? Татыл жоқ өлеңдерді айтады. Кім көрінген өздерін шығарған өлеңдерін айтады да сонан кейін әнді. Не әні жоқ, не даусы жоқ, не... Түсінікті, ата, сізді түсіндік. Өзіңізді таныстыра өтіңіз. Есіміңіз кім? Әм жоқ, татыл жоқ. Мұны кім көрінген әртістер шығады. Рахмет, ата, хабарласқаныңызға алғыс білдіреміз. Біз сізді түсіндік. Таңатар ата, енді сізбен расыменде келісіп отыр, сізді өте дұрыс айтып отыр деп айтып жатыр көрерменіміз. Расыменде кәдімгідей өзі бір ызалы сияқты, кәдімгідей қазіргі орындаушыларға да жаңағы әннің сөзіне де. Енді айтыңызшы, жалпы қазір халық сүйіп тыңдап жүрген әндерді хит деп айтады. Ол мына халық жақсы көріп тыңдайтын әні. Егер әннің өлеңі менен оның әуені бір-біріменен байланысып, бірігіп жатса, сонда халық айтады. Ол дағы біздің өлеңді, мысалы, әміре Францияда барып айтқан кезде, бүкіл француздар орындарынан тігіп тұрып, қорсаға қарсы алған. Әлемнің халықтар, әр елден келген халықтардың барлықтар тұрғандығында. Ол неге? Ол оның бірінші несі. Алға айтып тұрған әнінің өлеңі оған әуінінің сәйкес екенін. Оның айтып тұрған аншыны, ақынның, әншінің жоғары дәрежедегі орындаушы екенін көрсетеді. Керемет ата. Жаңағы, қазір баламыз дұрыс айтып отыр. Кейбір тыңда әндерді, өлеңдерді тыңдаған келмейді. Өйткені әніменен өлең сәйкес келмейді. Ата, сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз. Қазір бізге байланысқа шыққан тағы бір көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Алло, қайырлы кеш. Саламатсыз ба, Раушан апа, қалыңыз қалай? Саламатсыздар ме, қалым өте жақсы. Керемет, қоштым. Жадырап отам. Бүгін мына біздің, сіздердің мына студияларыңызға мақты композитор, мақты атақты адам, біздің Таңатар Алшабек мұрза келіп отыр екен. Бұл кісі енді мақты не ғой жаңағындай. Қазаққа белгілі, сон атақты композитор. Мұны Абай атамыз айтады екен, құрайқай бақырған құлаққа ән декен, шатылған бір сөзі бір шатылған, өнерсіз шатылған кісіге сән декен деген сөзі бар еді. Жаңа бір алдымызда бір атамыз айтып кетті, шында да жаңағы сол кісіге қосыламын, сахнада жаңағы неше түрлерін шығып кеткен, жалаңаш шығады, қалай бұл солай нетеді шығады. Сонеге мұны Алшабек, Таңатар мырзаға айтайын дегенім, сіз айтыңызшы осы бұрындарғы мынау Роза Бағланова, Бибігүл Төлегенова, керемет-керемет әртістеріміз тойға барды ма? Барған жоқ қой. Тек қана сахнада ғана көретінбіз ол кісін. Өте сондай мәдениетті, өте атақты, көруге зар болатынбіз. А қазір филармония ма, басқа әртістер ме, мынау Астана болсын, Алматы болсын, бәрі тойда жүреді. Білмеймін, ол енді ақша қуып кетті ма, жаңбайлық қуып кетті ма. Сондықтан да осы сахнаның тәртібін, сахнаның мәдениетін соның бәрін түсіндіріп, осы студияда айтып берсеңіз деп ойлап отырым. Қазір сөзінде мағына жоқ, әнде әуен жоқ, тарс-тұрс. Тойға барсаңызда, концертке барсаңызда миымыз шаршақ байтады. Рахмет, алғыс білдіреміз. Қандай сұрақ қойып жатыр атаман? Дұрыс айтқан сұрағы да дұрыс, бәрі де дұрыс айтқан да дұрыс. Қазіргі әншілердің жаңағы ән емес, ақшаға жұмыстайтын болды. Ән үшін өзінің өнерін арғарай дамытқысы емес, ақшаға болды жүріп бұдады. Енді жаңа көріп отырсыз ба, алында бір тетерелен әнші ән айтып тұрғандар. Бұның не айна айтып тұрғанын де, бейдеп тұрғанын, нестеп тұрғанын адам түсінбейді. Ал әнді, бейгер бейлейдің болса дұрыс бейлеу көрек.
қалғады білмейтін болса, әнін дұрыс айту керек. Жаңағы қол екі қолдар ербен-ербен айтады да, тұрып алып өлең айтады. Ол не, ол не? Ал мына мысалы бұрынғы біздің әншілеріміздің барлықтары сахнада шығу мәдениеті, елге қату. Осы елге әнді айту мәдениеті өте жоғары болған. Сахнадан кету де бұның да несі. Біздің мықты-мықты артистеріміз, бұрынғы әншілеріміз сахнаға шыққанда жалпы қазақ біздің салтымызда ер адам болсын, әйел адам болсын сахнаға шыққанда арқасын көрсетпейтін. Қазір не? Не ән айтып тұрғанын білмейсің, не өлең айтып тұрғанын білесің, кете бара жатқанда жоқ, сенің керегің жоқ деп кейде біреулер тіпті залға жүгіріп кетеді ол өздері несін. Ол не ол? Халыққа жұмыс істеді ғой, бір адамға бір адамның жанынан болады. Ата, енді бұрынғы кез бен қазіргі кезді мүмкін салыстырмауымыз керек шығар. Жаңағы заман өзгерді деп жатамыз. Заман қанша өзгеріменен өзгергеннен сахнаның әдебі, мәдениеті өзгермейді. Мәдениет өзін сақталу керек. Өте дұрыс айтасыз. Қазір мәдениет сақталу, сахна мәдениеті деген өте киелі мәдениет. Аха. Аға, сөзіңіз аузыңызда. Бізге байланысқа шыққан тағы бір көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Алло, саламат. Қайырлы кеш. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді. Мен қонақтан амандық тілеймін. Мен мына тұралай заман дейсіздер. Заман емес, адам біз. Содан кейін тойға сіздер кінәлі емес. Біз өзіміз қаламыз. Бірімізден біріміз болып кетеміз бе деп шақты. Онша мың долларды өртті жақтыға берген жақсы ғой. Сіздерге бергенше. Рахмет, Ғали апай. Байланысымыз кішкене дұрыс емес болған сияқты. Енді жалпы Мағжан айтыңызшы, таңатар ата жаңағыдай айтып жатыр, я не ән жаңағы айтып тұрғанын білмейсің, не жаңағы билеп жатыр ма, биші ма, әнші ме білмей жатырмыз деп. Е? Сіз қалай ойлайсыз? Мысалы, қазір кюпоп бағытында ән шырқайтын әншілер жаңағы оларға билеу міндетті сияқты бір, е? Сіздің өзіңіздің көзқарасыңыз. Ол қараңыз енді, былай ғой, кезіндегі ән айтқан әншілер мүмкін енді мен білмей жатқан шығармын, дұрыс жеткізе алмай жатқан шығармын, бірақ олар меніңше фонограмма деген нәрсе бар. Ол жаңағы ата буында. Олар жаңағы Әміре Қашаубаев дейміз Францияға барды, бірақ біздің де жастар шетелге танып жатыр, Қазақстанды танытып жатыр, тіпті тілге қызыққан шетелдің азаматтары бар, қазақ тілін үйреніп жатқандар бар арасында. Осы орайда айтатын, бізде де негізі қазір жастар арасында, біздің жаспен үлкен кісілердің, осы аталардың арасында тағы бір буын бар, ағалар буын. Ол, яғни біздің олар жаңағы қайрат нұртасы, иә, олар жаңағы ортасында да, олар тойға да шығады, олар енді білмеймін, бір жағынан күн көріс шығар, оларға нан табу шығар мүмкін, бірақ та ол өнер емес, олардікі бөлек, олар тіпті талқылаудың өзі қажет емес деп ойлаймын. Сосын оларда плагиат деген нәрсе бар, шетелден ұрлау деген бар. Ал біздің қазіргі мысалы мені жақтайтын жастар оларда плагиатқа мүлде қарсы, жанды дауыспен айтады, жанды дауыспен айта жүріп олар сахнада билеу керек. Билеп өлең айту ол қиын, әркімнің қолынан келмейді, дұрыс па? Сізге ұнайды ғой, билеп тұрып ән айтқан, билеп тұрып ән айтқан ол деңгей деп ойлаймын менше. Ол андай шошаңдау деген мүмкін бар шығар араларында, бірақ та ол көрермен де сондай ғой, көрерменнің де жасы, бұл үлкен кісілер бармайды ғой, жастар, біз сияқты жастар барады, бізге ол ұнайды. Бізге мысалы сахна секіреді дейді кейбірлер, сахнаға секірген бізге де мысалы сахнаға секірсе, бізге қарай жақын болса, ол да бір сезім да. Енді ата айтып отыр ғой, заман өзгерсе де, адам өзгерсе де сахнаның мәдениеті өзгермеуі керек. Ол енді талапқа байланысты деп ойлаймын мен, негізі жаңағы көрермендерге байланысты деп ойлаймын. Көрермен не сұрайды? Сұраныс қой, сұраныс бар жерде. Демек қазір біздің көрермендеріміз әнді де биді де қатар алып жүр. Просто біз мысалы ескі өлеңді тыңдамаймыз деген не емес, екеуі қатар алу керек. Ол қазақ тілінің екі қыры. Шетінен қарасаң заманауи, бір жағынан қарасаң дәстүрлі де бар. Түсінікті. Мағжан, бізге байланысқа шыққан тағы бір көрермен бар екен. Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Таңатар ата, Мағжанмен келісесіз бе? Жаңағы ол жаңағы халықтың сұранысы дейді. Қазіргі демек жастар әнді де биді де жаңағыдай жақсы көреді. Жоқ, ол былай. Сіздердің кездеріңізде қалай болды? Біздің кезімізде ән айтып жүріп билегендер де болды. Ол да ол өзінің орнымен болды. Ол орынсыз айтып шыға салып тартыл тұрсыл билеп, сонымен ән айтып кеткен ол
Ол мәдениетке жатпай сахна мәдениетіне. Келмейді ол. Сахна мәдениеті оның шығуы, қалай шығу керек сахнаға. Ал кейбіреулер айтып болса орнынан тұрады да артына қарай арқасын көтеріп кете береді. Ол ана отырған, залда отырған адамға деген неге ілтипат жоқ деген сөз. Мен айтып болдым. Тыңдасаңдыңда тамасын кет деген сияқты. Адамға солай кездеседі. Сондықтан біздің ол сахна мәдениетін біз қанша жерде болсын, қанша не өтсе, қанша кезең. Иә, қанша поколение өтсін, бәрібір сақтауымыз керек. Есілай ақын айтқан, бірінші, былай деген несі бар, Ертістің арғы жағы, өлемі бұрат, Арыстың арғы жағы, Ертістің арғы жағы, арғы жағы Еділдің емес пе? Иә, да. Солай содан кейін бар, әншінің домбырасы, көмекші дегенде келтіреді. Бірінші, деді, ғана айтқан кезде, деді, ғанды дұрыс айтпаса, ол домбырасы келмесе, дауысы келмесе, ол жағы бақырап тұрған әнші емес, жағы бақыраған түйе сияқты дейді. Ол аттып келтіреді әнді сол неге. Ал сондықтан ол сахнаға шыққаннан кейін, дауысын да, өлім де, оның ана сүйемелдеуін де, өлім айтып тұрып келесі ол қандай не болады. Ата, рахмет. Қандай әдемі ән шығатты дауысты. Достынан. Ата, сөзіңізді бөлейін, кешіріңіз, дәл қазір бізде жарнама уақыты келіп қалыпты. Жарнамадан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал! Дерттің шипасын дәстүрден ал. Сол Төреғали өз ақын ғой. Әндер айбет, мағанасы да бәрі де айбет. Шәмші Қалдай ағамыздың әндері күшті ғой. Арыс жағасында, сөнге қайдақсың, сонда әндер ұнайды. Біз енді қалық әндерін айтатын әншілер таңдаймыз ғой. Әзірге әгі таңғырдың құр, әшекөй әшекөй деп қалай бермейміз оламенді. Өзі нақ жәнді дауысты айтатын қазақтың. Әнші азаматтар мен қыздары көп қой, соларды таңдамыз келеді. Дәстүрлі әншілерден бір қанша әнші қыздарымыз бар қой. Анау Қайрат Байбосын ағамыз бе де, әз сол кісі бар. Сүйікті композиторыңыз, сазгеріңіз, әншілеріңіз бе? Сүйікті композиторымыз енді мына кім ағамыз қой? Ескендір Қасанғали бағаларымыз қой енді. Олар бір туар мақты немедір қой, Алтынбек Қоразбаев деген сияқты. Сүйікті әншім Сергей Ибрагим. Ирина Қайратовна. Ирина Қайратовна.
жақында пятка деген шықты, соңынан тыңдаймын. Былай негізі музыканы жақсы көремін, өзім көп тыңдаймын. Бәрін жақсы, бәрін жақсы. Заманауи әндерді... Конечно, ол дұрыс қой. Конечно, ол дұрыс қой. Бұрынғы әндер керемет қой, қазіргілерге жетпейді. Қандай әнді тыңдайсыздар? Ән тыңдамаймыз. Ән тыңдамаймыз. Ондай уақыт жоқ әлі, вообще ән тыңдамаймыз. Бұрынғы өзіміздің қазақи әндерді Шәмші Қалдаяқтың көбінесе тыңдаймыз. Бізге жағымды. Сүйіндікті әнші көп қой. Бәрін айта беруге болмайды. Розайлы Қожа. Розайлы Қожа, қандай әндерін жақсы көресіз? Мен сыйға тартқан орама. Халық әндерінің бәрі жақсы. Қазір жастардың тыңдайтын заманауи әндеріне қалай қарайсыз? Ол да заманына қарай, ол да дұрыс, жастар билейді, әңгілең айтады. Сүйікті әншім Төреғали Төреғали мен Найтиван. Қандай әндерін ұнатасыз? Көбінесе заманауи. Қазақ әндерін бәрін ұнатамыз ғой, жақсы айтады. Сүйікті әншіңіз кім? Төреғали, одан кейін Айнар, Айдар, Ернар. Солар енді жақсы енді. Еркес Есмақан. Біз көбіне жастар тыңдайтын әнді, әсіресе орысша әндер көп тыңдаймыз. Моргенштерн, Рауф Фейк бар, көп қой. Сіздер көбінесе әннің сөзіне мән бересіздер ме, әлде мақамына ма? Негізі мақамына, ритм дейді ғой. Ритмі қандай, бірақ әннің сөзіне көп мән бермейміз, себебі қазіргі әндердің сөздері бір керемет мәнді деп айта алмаймыз ғой. Ардақта ғайын, біз хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа жарнамадан кейін бірден сауалнамаға кезек берген едік. Ата, енді көріп отырмыз ғой, сауалнамада көбінесе үлкен буын, аға буындар жаға көбінесе көңіл толмай жатады. Жастар қазіргі тыңдайтын әндерге. Ал жастарымызды қарап отырсақ, орысша ән тыңдаймыз дейді, 91-ді тыңдаймыз дейді, Қайрат Нұртас, Төреғали, мысалы. Жалпы, бір кісілер айтып жатыр, әнді тыңдамаймын, уақыт жоқ деп. Қалай ойлайсыздар, осы ән тыңдамауға қалай бола ма өзі? Жоқ, ән тыңдамайтын менімше қазақ жоқ. Ол әнді жаңағыдай тыңдағысы келетін болса, онда жақсы-жақсы әншілерді тыңдап үйренген адамдар. Әлтана қалай болса солай өлеңді айтатындар да, оларды әрінде кездесіп қалғанда тыңдамайды. Мына Естай ақынның айтып кеткені айтқаны бар. Ертістің арғы жағы арғанаты, әншінің домбыра, әншінің қолғанаты. Бірінші бұл сүргі өлеңін айту жөнінен, бірінші бұл ол шіркінді бастау қиын, екінші көптің сөзін тастау қиын. Келтіріп мәнеріне айтпаған соң, барқырап көп алында қақсау қиын дейді. Ал енді жағдай барқырап жатқан өлеңді қайбір адамды тыңдағысы келеді. Өлеңді айтып жатып, билеп, жағы көшеде жүріп өлең айтқан сияқты сахнада кейбіреулер шығып алып, бұның не өлең айтып жатқанын, не билеп отырғанын адам білмейді. Ол билеп жүрген әнші мына демалуын уақытында дұрыс пайдаланылмайды, содан кейін барқырап дауысы айырақа кетіп қалады. Өте дұрыс айтасыз. Енді жаңағы Мағжаннан сұрайықшы, жалпы ән тыңдамауға бола ма? Ән тыңдамайтын, ағдай айтып отыр ғой, қазақ жоқ деп ән тыңдамайтын. Ән тыңдамайтын адам жоқ деп ойлаймын. Ән деген ол басқа істі істеп жүріп те тыңдауға болады, мысалы, жұмыста жүріп те, үйде тамақ жасап жүріп бір өлең қосып қойып жүрсе болады, мысалы. Оны тыңдамау деген мүмкін емес деп ойлаймын. Кәдімгідей бір адамға бір жұмыс емес қой, бір уақытын бөледі. Жақсы бір көңіл күй сыйлайды, иә? Ән тыңдасақ, жаңағы тамақ дайындап жатқанда болсын, үйдің шаруасында айналсын, иә. Күш береді, емдейтін музыкалар болады. Таң Атар ата, енді жаңа Раушан апамыз бізге мынадай сауал қойған еді. Сол кездегі жаңағы Мадина Ералиева, иә, сол кісілер жаңағы тойда ән салды ма деген сияқты. Осы сауалға дайындалып отырыңыз, иә, біз телефон қабылдап алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Саламатсыз ба? Алло. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Қайырлы кеш. Иә. Тыңдап отырмыз сізді. Тыңдап отырмыз.
байлансымыз үзіліп кеткен сияқты, бізге байлансыға шыға алмай жатыр. Қымбатты көрермендер, өтініш айтайық сіздерге. Жаңағыдай бізге хабарласқан кезде теледидардың даусын басып, телефон арқылы бізге байлансыға шықсаңыздар дегіміз келеді. Ата, енді жалғастырайық жаңағы көрерменнің сауалына жауап бере кетсеңіз. Енді олға дедік, бұрынғы әншілердің тойға бармауы бұлай. Жалпы қазақ өз тойшылға алықпыз ғой, арқы бар ата бабамызды. Ол тойға неді, сақына бұрын болған жоқ, ертеде. Содан кейін сақына жоқ, мұнада құлып жоқ, далада тұрып өлең айта берген, ол неді, өлеңсіз той болмайды. Болмаған, иә. Ал енді қазіргі тойларға неге, жабық жерде жиналып алатта, ұрды-ұрды ішіп отырып, ән тыңдағысы келеді. Ал ол жерге барып, жаңағыда ішімдегі ішіп отырған адамның алдында өзін сыйлаған, сыйлайтын әнші ешбақта барып өлең айтпайды. Ол болмайды, ол жоғарғы дәрежелі әншілер. Олар нағыз өзін өзі сыйлай білетін, әнді сыйлай білетін, халықты сыйлай білетін азаматтар, біздің беткісір нелеріміз, өнер иелері. Сондықтан олар үлкендер ол еш уақытта барған жоқ. Қазір де бар әншілер, жақсы-жақсы әншілер бар, олар миллион берсеңде тойға бар-бар бармайдындар да бар. Айтты, мен шықсам, қалықтың алдына сақанаға шығып айтам. Әндерді мен ана арақшып отырған адамдардың алдында өлең айту. Мен үшін жаңаға қорлау болады деп есептейді. Ондайлар да бар. Ол нағыз әншілер еш уақытта жаңағыдай неге бармайды, тойларға барып өлең айтпайды. Ол нағыз өзін сөйлейтін әртіс оған бармайды, өйткені ол құл емес. Ол ақшаның табысы құл емес, ол өзінің мәнінде, менің өнердің иесі. Олар еш уақытта жағдай неге бармайды, өнердің иелері. Ата, енді жалпы Мағжаннан сұрайықшы, жалпы хит ән деп жаңағы қандай әндерді өзің айталасын? Жалпы 5 жылдан кейін ұмыт болатын әндерді хит ән деп айталмаймыз деп жатады, е? Сенің ойыңша? Хит деген ән ол енді мәңгілікке қалатын ән біріншіден, ең бірінші. Тіпті біздің балаларымызға да тыңдатуға болатын әндер. Екіншіден ол бірден жаңа құлаққа жағымды болып, құлақтан кіріп бойды алады дейді ғой мысалға. Тіпті жұмысқа кетіп баратқанда қайтып келіп ұйықтаған кезде де тыңдауға болатын. Жастарда, үлкендерде тыңдай алатын, е? Жоқ, не обязательно. Жастардың арасында өзінің бөлек қол, жолдары бөлек. Жастар үлкендердің өздерінің хиттары бар араларында, ол тыңдайтындар бар. Артасында да жаңағы үлкен ағаларымызда тыңдайтын бар, жастардың балаларында тыңдайтын бар. Сол хит деп негізі бірден ұнаған өлеңді айтады ғой бірденші. Сол хит мысалға. Қазір қандай әндерді хит деп айта аласыз? Өзіңіз тыңдап жүретін. Қазіргі сіздердің жаңағы, сіздің достарыңыз тыңдайтын әндердің ішінде. Хит деп мысалға Ирина Каратовна қазір жақсы көзге түсті жастардың. Солардың өлеңдері хит болады мысалға. Ол мысалы 3-4 жыл бұрын шыққан өлеңдер бар, оларды әлі тыңдап жүрміз. Сол өлеңдер мысалы әлі хит болады. Кеттік деген өлең көп олардың өлеңдері. Ондай айта берсең көп негізі. 91-ның да өлеңдері бар, арасында хит болып жүрген әлі күнге дейін. Сол. Ең бастысы жаңағы плагиат болмаса. Енді Мағжан айтыңызшы, жалпы қазіргі хит әндер деп жаңағы ән не де, сөз не де жаңағы тіпті бейнебаянына да мән беру керек пе? Қалай сіздер таңдайсыздар хит ән деп? Не болмаса жаңағы көп жастар тыңдау арқылы жаңағы таныла ма? Не болмаса бейнебаян арқылы таныла ма? Негізі ол бейнебаян деген ол бейнебаян жағына қарамаймыз хит болған кезде. Хит болса ол хит болу үшін ол ән болу, әннің өзін ауырек тек, бейнебаянға қатысы болмай керек. Бейнебаянды көрсек, оған бөлек өзінің хит деп айталмаймыз бейнебаянды. Хит ән деп, әнді айтамыз ғой. Хит деп жаңағы қайдан жарияланады? Сіздер әлеуметтік желіден бе? Хит деп халықтың өзі мойындайтын нәрсе ғой. Жаңағы мына хит болып кетеді деп ешкім өлең шығара алмайды ғой, алдын ала біліпші. Ол халық өзі жаңағы, халықтың өзі сарапшы дейді ғой. Халық өзі тыңдай берген сайын, ол өзі көп тарала береді. Әркімнің аузында жүреді, ел аузында жүргеннен кейін ол автоматически өзі хит. Әлеуметтік желіден көреді, соны тыңдайды жаңағы. Тыңдаған, өз араларында жаңағы ақпарат тарату арқылы бір-бірін жаңағы сөйлесіп отқан кезде мысалы
Ата, енді жаңағыдай, қазіргі кезде мағжан айтып отыр, я, жаңағы қазір екінің бірінде смартфон. Жаңағы барлығы, жаңағы YouTube желісінен де хит әндерді жаңағы өздері тыңдап, я, өздеріне қалаған әндерін тыңдайды. Сіздердің кездеріңізде қалай еді? Хит әндерді қалай қалыптасты? Хит әндер ол бізге алып келген мына шетелден басталды. Біздің өзі, біздің ұлтымызда ондай әндер болған жоқ. Қалай таралды? Ол ғасырдан халыққа, ол хит әндерді ең алғашқы тыңдағанда жастар ғана тыңдады. Халықтар біздің жас кезімізде енді тыңдап көрдік бізде оның жет жағасынан. Одан кейін соның сол хит әндер келе бастаған кезде біздің өзімізде де пайда болды арасында. Енді бірақ біздің әндеріміз, жаңағы хит әндеріміз ол кішкене аналарға көргенде бір әуені бар, өзіндік несі бар, өзіндік мына ұлттық бір нақышы бар, сондай әндер болды бізде. Ал қазір ол аналар қалай болса солай айқайлап әйтеуір айқайшуменен алды ол шетелдіктер. Ол бір жағынан сол кезде біздің енді партия басқарып отырды ғой, сонда жаңағы партия жетекшілері айтады, мынау шетелдік әндер түбі біздің түбімізге жетіп осыққан мына халықтың ұлтымыздың несін өнерін құртады осы деп. Сол енді оның ішінде оны кішкене жақсы хит әндерді бастап деген кәдімгі өзіндік бір ерекшелігіменен шығарған жаңағы біздің Досмұқасан ансамблі. Аха, ата, жақсы. Сөзіңіз аузыңызда. Бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен осы бағдарламаға өз ойымды қосайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз. Мына ән тақырыбын қозғап отырсыздар. Әр әннің өз заманы, өзі өмірі болады. Мысалы, ән қазіргі кезде бір популярны болып жүреді, содан кейін уақыт өте ол ән ұмытылады. Ескіреді, иә. Ұмытылып кететін әндер бар. Ал енді ұмытылмайтын әндер бар. Мысалы, Шәмші ағамыздың әндері әлі де шырқап отырмыз, иә. Гимнға дайындалып кетті. Мәңгілік әндер де болады. Енді әртүрлі жанрлар бар ғой әндердің. Өзіміздің қазақ әндері бар, терме, опера жанрында бар әндер. Лирикалық, әртүрлі эстрадалық. Енді абстракционный қазір келіп атыр, мына неше түрлі рэп дейміз әлгі, бізге түсінбейтін жанрлар шығып атыр әртүрлі. Оның да өз заманы бар, әлем өткені өзгеріп атыр, уақыт өзгеріп атыр. Соған сай әрине жастарға да ұнайды, біз түсінбейміз оны өтіп баратқан не болғаннан кейін. Енді соның бәріне түсіне қарау керек, бұл өнердің әйтеуір бір адамның ішкі дүниесін көрсету ғой, заманына сай. Қазір заманымыз қандай, әніміз де сондай болып тұр. Сондықтан енді түсінушілікпен қарау керек. Көп әндер мағынасыз деп енді ренжулі көбісі, бірақ ол мағынасының арасынан көп болған ішінен айту бір ең жағымдысы, адамға жақын жүрегіне бір сырын ашса, сол ән қалады деп ойлаймын мен. Ел жадысына сол кезде өзі бір ем бола ма екен, бір көңіл көтеру ма екен, өз әннің өзі функциясы болады деп бөліскім келеді. Рахмет, сау болыңыз. Таң атар ата, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Қысқа да нұсқа көрерменге айтарыңыз болса. Көрермен не болмаса ақындарға, композиторларға? Мына композиторларға, егер білімді оқыған композитор болса, олар өздері біледі. Ал енді еліктеушілер бар. Еліктеушілер енді бұлар кішкене жаңағы ненің жаңағы сөйлеген адамымыз айтып отыр ғой, ол қалады деп. Ол шынында да қалады ол. Ары кетсе бір жыл айтылар, бір жылдан кейін оның бәрі ұмытылады. Жаңағы нелер. Ал енді нағыз кәдімгі кәсіби композиторлар жазған шығармалар олар сақтала береді. Ол бұрынғыдан келген бізде нелер бар. Ақындар бар, әншілер бар, солардың жақсы-жақсы әндері қалды, ал енді жаман әндері жоқ, қазір ешкім білмейді. Бізден кейінгі жаңағы ұрпақ та соны тыңдайды. Ата, рахмет сізге, Мағжан. Бұл енді көрерменге айтарыңыз болса. Әр заманнан өткен сайын, мысалы бізде кейін осындай үлкен болған кезде бізге де мүмкін біздің балалар, біздің тыңдайтын өлеңдері ұнамайтын шығар. Біртүрлі болады. Біртүрлі болады шығар ол. Солай адамның талғамына байланысты деп ойлаймын, адамның өзінің үйреніп қойған ғой, мысалы бұл кісілер өздері зона комфорта дейді, сол замандағы өлеңдерді тыңдап үйреніп қойған, бұл кісілерге түсініксіз.
Сол, негізі біздің жастардың да өлеңдерін өз беретіні пайдасы бар, елімізге тигізіп отқан пайдалар бар. Қазақ тілінде айтылады көбісі. Қазақ тілін танымал қылдырып жатыр да, шетелдің адамдары қызығып, үйреніп жатыр, бізге өз жанағы қызығып жатыр. Ең бастысы жаңағы түсініспешілікпен қарау керек. Мен жастарға сенемін деген сияқты, жастарға сену керек болды. Болды. Уақыт беру керек. Рахмет келгендеріңізге алғыс білдіреміз, ата. Жасыңыз ұзақ болсын, рахмет уақыт бөліп келгеніңізге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.